Сәлеметсіздер ме 5 сынып оқушылары, бүгінгі видеода English база оқулығының Workbook'ын түсіндіріп беретін боламын, яғни 3-ші бөлім Fantasy World тақырыбының 20-21 беттерін түсіндіріп беремін. Оқушылар, видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп аламыз, және де сұрақтарың туындап жатса, комментарийге жаза кетсеңдер болады. Exercise 1. Look at the pictures and write the correct words. Яғни суретке қараймыз, және де егер дұрыс емес жерлер болса, соны дұрыстаймыз. Бірінші, бұл жерге shoe shop дейді. Shoe shop дегеніміз аяқ киім сататын дүкен. Бұл жерде аяқ киім сататын дүкен емес, бұл кітап дүкені. Сол себепті book shop болады. Келесі екінші computer shop дейді. Computer shop, яғни компьютер емес, бұл жер аптека. Сол үшін chemist болады. Келесі үшінші супермаркет дейді. Бұл news agents болады. Үшінші games shop, төртінші shoe shop, бесінші computer shop, алтыншысы clothes shop, яғни киім дүкені. Соңғысы. Келесі екінші жаттығу. Exercise 2. What shops are the things from? Complete the crossword. Яғни across дегеніміз бұл жанына қарай. Ал down дегеніміз төмене, жоғардан төмен қарай болады. Енді a football and a tennis racket дейді. Бұл жерде sports shop болады. Біріншісінде. Екіншісі жоғардан төмен қарай екен, яғни ол shoe shop болады. Үшіншісінде ол бізде games console дейді. Үшіншісі ол games shop болады. Үшіншісі. Дәл осылай осы сандар бойынша мына жерге жазып шығатын боламыз. Келесі үшінші жаттығу. Exercise 3. Write about the shops in the shopping center. Яғни shopping центрдағы shopping жасаған туралы айтып бер дейді. Так, бірінші, there is a pet shop. Бұл жерде жануарлар, үй жануарлары дүкені десек болады. There is a news agent. There are 2 clothes shops. Екі киім дүкені дейді. There are 3 shoe shops. 3 аяқ киім дүкені. There is a sports shop. Бұл жерде спорттық дүкен. There is a computer shop десек болады екен. Келесі, бізде 21-ші бет. Language focus. There is a questions and short answers. Prepositions of place. Бұл жерде there is a құрылымның сұраулы және сол сұраққа жауап беру, қысқаша жауап беру үлгісі. Және де prepositions of place. Бірінші жаттығу. Exercise 1. Complete the questions with is or are. Яғни is немесе are мен толықтыруымыз керек сөйлемді. Then complete the short answers with is, isn't, are or aren't. Және де сол сұраққа жауапты is, isn't немесе are, aren't пен толықтыруымыз керек. Бірінші, Jim and Kate және Ed, Rosa дейді. Are there any shops in the street? Осы көшеде шоппинг орталықтары бар ма дейді. No, there aren't. Жоқ дейді. Енді Ed айтады. Are there any supermarkets near here? Yes, there are. Is there a museum in this town? Yes, there is. Is there a bus station in your city? No, there isn't. Төртінші, are there any cafes in the village? No, there aren't. How many people are there in this shop? There are 8. How many rooms are there in the hotel? There are 10. Яғни осы сөздерді жазып аламыз. There is деген жалпы бар деген мағынаны білдіреді. Бір жерде бір заттың, ғимараттың жалпы тұрғанын бар екенін білдіреді. There is біз жекеше сөйлемдерде, there-ны көпше сөйлемдерде қолданамыз. Екінші жаттығу. Exercise 2. Write questions to ask a pen friend. Pen friend дегеніміз бұл біздің хат алмасатын досымыз. A famous tag. Бұл жерде біз сөйлемді дұрыс құрамыз керек екен. Бірінші, is there a shopping center in your town? Сенің қалаңда шоппинг орталықтары бар ма дейді. Екінші, is there a park next to your school? Сенің мектебіңнен кейін парк бар ма дейді. Are there any shops near your house? Сенің үйіңнің қасында магазиндер бар ма дейді. Are there any good sports shops in your town? Сенің тұратын жеріңде керемет спорттық дүкендер бар ма дейді. How many teachers are there in your school? Сенің мектебіңде қанша мұғалім бар дейді.
How many students are there in your class? Сенің сыныбыңда қанша оқушы бар дейді. How many people are there in your family? Сенің отбасында қанша адам бар дейді, иә? Келесі үшінші жаттығу write questions using the words in the box, then write short answers. Яғни біз X тұрған жерде болымсыз сөйлем, және де птичка тұрған жерде болымды сөйлем құраймыз. Бірінші, is there a bookshop? No, there aren't. Is there a park? Yes, there is. Is there a school? No, there isn't. Are there any cars? Yes, there are. Are there any houses? No, there aren't. Are there any teachers? Yes, there are. Болады екен. Келесі төртінші жаттығу exercise 4. Look at the picture and complete the sentences using there is or there are and the words in the box. Яғни суретке қарап біз бұл жерде сөйлемдер құрамыз керек екен. Бірінші, there is a phone near the computer. Компьютердің жанында телефон тұр дейді. Енді келесі cat берілген. Cat дегеніміз мысалға table. Енді there is a cat next to the table. Келесі there is a cat under the table. Мысық стөлдің астында дейді. There is a dog next to cat. It мысықтан кейін дейді. Келесі there are two posters opposite the table. Екі картина постер столға қарама-қарсы дейді. There is a bag on the table. Стөлдің үстінде сумка бар дейді. There are two books in the bag. Екі кітап сөмкенің ішінде тұр дейді. Осылай оқушылар сөйлемдерді құрап жазамыз. Осымен бүгінгі біздің БЖБ талдауымыз, сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.